Ал бүгін Нидерландыда классикалық веложары Самстел Голд Рейс басталды. Бұл жолғы дода өз кезегінде 50-ші рет өткізіліп жатса да, Арден таулы аймағында өтетін сериялардың алғашқысы болып табылады. Бір аптаға созылатын жары сан алуан асулар мен тік қиялардың арасымен өтетін болады. Мәре сызығы алдындағыдай жарыстың ең биік нүктесі Калбергшінің да емес, одан әрі 2,5 шақырымнан кейін орналасқан. Биылғы трасса техникалық тұрғыдан әлде қайда қиынырақ болмақ. Амстел Голд Рейс жолының ұзақтығы 258 шақырымға созылады. Бұл додада қатысатын қазақстандық Астана Про Тим командасының шабандоздарының аты белгілі болды. Олар команда көшбасшысы Винченцо Нибали, сондай-ақ Ларс Бум, Якоб Фульсканг, Андрей Гривко, Льюве Вестра, Луис Санчес, Лоренц де Фриш, және Диего Росса. Возможные отрывы в конце гонки. Жар соңында алдыға сытылып шығу мүмкіншілігіміз бар. Командамыз бен тактикалық әдістер қолданамыз. Бәріміз бұл жарысқа дайынбыз. Алдыңғы классикаларда біздің команданың көрсеткіштері жақсы. Ларс Бум Париж-Рубеге 4-ші, ал Сландрия турында 6-ші болып келді. Бұл жолда сәттілік біздің жағымызда болады деген сенімдеміз. Думани, гранд апунтаменто пер Астана. Жарыста жеңіп шығуға мүмкіндігіміз бар. Жігіттердің бәрі дайын, бірақ трассада оңай емес. Таулы асулар мен тік қиялары өте көп. Бүгін биік шыңға кім бірінші боп жетсе, сол мәре сызығын бірінші кесіп өтеді деген болжам бар. Біз екі апта бойы Тенерифе аралының тауларында дайындалдық. Сондықтан бүгінгі жарысқа да, оған қоса алда келе жатқан Леж-Бастон-Леж додасына да дайынбыз. Жолымыз болып, бүгінгі жарыста алғашқы топтан көрінеміз деген сенім мол.